тікелей эфирде информбюро. Қоғам көктемде ғана болған Аяжан Еділованың өлімінен айықпай жатып, Алматыда тағы бір қыздың денесі өлі күйінде табылды. Ошол элиталы көпқабат тұрғын үйлердің бірінде күдікті қыз баланы өлтіріп, денесін сол пәтердің ішінде өртеп жіберген. Бойжеткеннің мүрдесі кеше табылып отыр. Бірақ күзетшісі мен бейнебақылау камерасы көп кешенің тұрғындары ешқандай шу естімеген көрінеді. Ал қанды оқиға болған пәтер жалға беріліп келген. Күдікті әлі ұсталған жоқ. Жан түршігерлік оқиға қаладағы қымбат тұрғын үйлердің бірінде сенбіден жексенбіге қараған түні болған. Осындағы тұрғындардың сөзінше қыздың денесі дәл осы кіреберістегі пәтерлердің бірінен табылыпты. 13-ші қабаттағы 307-ші пәтердің есігі мөрленіп, сырты осылай боялған. Қанды оқиға осы есіктің арғы бетінде болыпты. Бойжеткенді алдымен тұншықтырып өлтіріп, кейін денесін өртеді дей көршілері. Тұрғындардың айтуынша, бұл пәтер жалға беріледі. Убийство болған да? Енді қызды қоқындырған, сөйген барып, жағы жүрген, өрте жүрген. Үйдің ішінде ма? Үйдің ішінде, иә. Жүт пожар не болды? Кеше күндіз екі қыз келіп, туыстарын жоғалғанын айтты. Қайтыс болған қыз мені ұрып жатыр деп хабарлама жолдапты. Полицейлерді сол қыздар шақырды. Ал маңайдағы тұрғындар болса, осы оқиғадан кейін қорқып қалғандарын айтады. Күдікті әлі ұсталмағандықтан балаларымызды да далаға шығармауға тырысамыз дейді. Түнімен қорқып шықтық енді. Ұйықтаған жоқпыз деген. Надеюсь, жақын арада ұсталынады преступник. Жалға берілетін пәтерде мұндай қылмыс бірінші рет болып тұрған жоқ. Көктемде ғана 19 жастағы Аяжан Еділованы да жалға берілетін пәтерде өлтірген еді. Бір күндік баспаналарды Абылайхан көшесінің бойынан оп-оңай табуға болады. Қолдарына кілт ұстағандар кез келген адамға телефоннан үйлерін көрсетіп бере береді. Квартира сдаете? Да, да, да. Однокомнатная есть? Есть. Таскальки. Ну, мне до 12. Полиция департаментіндегілер аталған жайтқа байланысты қылмыстық кодексінің адам өлтіру бабы бойынша іс қозғалғанын мәлімдеді. Қазір қылмыс тергеліп жатыр. Өмір Серікбекұлы, Азалия Шомбай, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан сараптамалар мен журналистік зерттеулер, түрлі репортаждар. Мұның барлығы Информбюроның YouTube-тағы парақшасында. Тек сіздер үшін қызықты ақпараттар мен ең маңызды оқиғалар. Информбюроның YouTube-тағы парақшасына жазылыңыздар, пікір білдіріңіздер, лайк басыңыздар. Информбюро, ақиқатын айтайық.